Да, жоспарлап отыр. Ал Алматыдағы ұлттық кітапханада Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, ақын, сазгер, сатирик Әкім Ысқақтың «Адам, өмір, дәптер» атты шығармашылық кеш өтті. Шара ақын шығармашылығының 50 жылдығына арналған. Жиын барысында шынайы оқиғаға негізделген «Адам, өмір, дәптері» және балаларға арналған «Біздің бапақ, күн ұлымын» атты үш жаңа туындының тұсаукесері өтті. Сонымен қатар көрме ұйымдастырылып, көпшілік назарына сатириктің тырнақалды туындылары ұсынылды. Әкім Ысқақ жалпы тұңғыш қазақ тілінде жазылған халықтың көші-қон туралы заңның авторы. Бұған дейін ақынның «Адам іздеп жүрмін», «Жүректегі жазулар», «Көңілі қымбат», «Алтыным» сынды 30-ға жуық кітабымен ән жинағы жарық көрген. Өмірде өзіндік сөзіңді, өзіндік ойыңды жеткізу де кейінгі ұрпаққа қалдыру да парыз. Бірақ ол бірде есте болып, бірде тарихи кітап болып, бірде балаларға арналған кітап болып, бірде хат болып, бірде әсем ән болып, «Көңіл қымбат», «Соңғы вальс», «Әдемай» деген бір 40-50 әндерім республикада кең таралып, орындалып жүр. Біз енді жазда неге практикаға барамыз қой облыстық газетке. Сол кезде ол өзінің алғашқы Ысқақ өлеңдерін алып келген болатын. Алғаш рет Әкім Ысқақшы ретінде, сатирик ретінде танылды. Оның «Физика махаббаты» деген өлеңі осы жастар арасында кең тарап, күні бүгінге дейін сол оқыған оқырмандардың есінде сақталды ғой деп ойлаймын.